Армысыздар көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаңалықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыға жұмыс сапармен Қазақстан Республикасы премьер-министрдің орынбасары келді. Ералы Тоғжанов Pfizer вакцинасына арналған мұздатқыштарды көрді, сондай-ақ ауыл ел бесігі жобасы қалай жүзеге асып жатқанымен танысты. Қаламызда сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясат тұжырымдамасы талқыланды. Құжатты әзірлеу барысында сала өкілдері стратегияның мақсат міндеттеріне шетелдік тәжірибе мен халықаралық стандарттарға сүйенген. Шахарымызда тәуелсіздік кубогы республикалық пікірсайыс турнирі өтті. Басты жүлде қоры 600 мың теңге. Қай команданың бағы жанып ақшалай сыйақыға ие болды. Алдағы 10 минутта. Облыста қарашаның 3-ші 10 күндігінде қайта иммундау шарасы басталады. Дәргерлер кросс-ревакцинациядан өтуді сынады. Оның артықшылығы неде және қажеттілігі жайлы. Өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте айтылды. Коронавирус бүкіл әлемде мазасыздықты күшейтті. Оған қоса жаңа штамдар да пайда болып жатыр. Ал мамандар қайта егу ағзаны қорғау үшін антиденелердің жеткілікті деңгейін қалыптасуына мүмкіндік береді дейді. Елімізде ревакцинация тегін және ерікті негізде өтеді. Ревакцинация не үшін керек? Ревакцинация осы иммундық жауап адам ағзасында белгілі бір уақыт өткеннен кейін, уақытаралық өткеннен кейін әлсірейді. Көпшілік жағдайда, сондықтан қайта егу тәсілі жүргізіледі. Бұл осы иммундық жауапты әрі қарай қайта күшейту және адамның тағы да инфекцияны жұқтырған жағдайда оған қарсы тұра алу күшін жағдайын нығайту үшін. Әдеттегіде ревакцинациялауға бірінші кезекте медицина мамандары, педагогтер, жергілікті өзін-өзі басқару, жабық мекемелердің және қарулы күш құрылымдарының қызметкерлері жіберіледі. Сондай-ақ 60 жастан асқан, өздігінен зерттеуден өткен және КВИ-ге қарсы антиденелерге теріс тест нәтижесі бар азаматтар. Так называемой векторной вакциной первая была вакцинация. Егер алдымен Спутник V векторлық вакцинасымен егілсе, онда белсенді емес Хазвак, Pfizer, Хаятвакс және басқа да вакцинадан өтуі қажет. Қайта иммундау мерзімі 2 дозаны алғаннан кейін 6 айдан 9 айға дейін созылады. Оның ұзақтығы бірінші рет алынған вакцинаға байланысты. Спутник V-ден кейін 9 ай күту керек, басқа жағдайларда 6 ай. Антиген. Соңғы мәліметке сәйкес облыста 500 мыңнан астам адам толық вакциналау курсынан өткен. Ал кейінгі 24 сағатта өңірде коронавирус жұқтырған 138 жағдай тіркелді. Сондай-ақ 155 тұрғын сауығып шықты. Қарағанды облысы Pfizer-BioNTech вакцинасын алуға дайын. Өңірде ArcelorMittal Теміртау компаниясының демеушілігімен дәрі-дәрмекті тасымалдау және сақтау үшін 97 арнайы мұздатқыш алынды. Облысқа жұмыс сапармен келген Қазақстан Республикасы премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжановқа аталған жаңа құралдар таныстырылды. Вакциналарды тасымалдауға арналған 54 портативті термоконтейнер және вакциналарды сақтауға арналған 43 мұздатқыш сатып алынды. Контейнерлердің әрқайсысы GPS трекермен жабдықталған. Жабдық вакцинаның қажетті температурада 86 градусқа дейін тасымалдауға және сақтауға мүмкіндік береді. Мұндай жағдайда препарат 6 айға дейін өзінің қасиетін сақтайды. Облыстық вакциналар қоймасы, сондай-ақ облыстың барлық қалалары мен аудандарындағы егу орталықтары мұздатқыш камераларды алады. Қасым-жомарт Кемелевичтің тікелей тапсырмасына байланысты Қазақстанға мына Pfizer-ға келуге байланысты біраз нақты шаруалар жүзеге асып жатыр. Оның ішінде сол Pfizer-ді әкеліп қана қоймай, оны қазір сақтау керек. Сонымен қатар оны аймақтарға жеткізуіміз керек. Сондықтан мына қазір Қазақстанға оны керекті осындай мына холодильниктер дейміз ғой, мұздатқыштарды арнайы әкеліп отырмыз. Бұлардың температуралық режимі аз дегенде 80 градустан төмен болмау керек. Сондықтан мына Қарағанды облысында соның бір ең алғашқы бүгін үлгісін көріп отырсыздар ғой деп ойлаймыз. Мынау енді қазір облыстарға екеуден қойылды. Сонымен қатар қазір облыстар өзі ары қарай аудандарға шейін, қалаларға шейін жеткізу керек.
Премьер-министрдің орынбасары жұмыс сапары аясында облыс активімен эпидемиологиялық жағдай бойынша кеңес өткізді. Ералы Тоғжан облыстағы жағдай тұрақты екен, биылғы жылдың тамыз айынан бастап COVID-19 дерті 8 есеге азайғанын айтты. Жиында облыс әкімі Жеңіс Қасымбек коронавирус инфекциясының таралуына қарсы іс-қимыл бойынша атқарылып жатқан шаралар туралы баяндады. Вице-премьер жергілікті билікке тұрғындарды вакцинамен қамту жұмысын күшейтуді, сондай-ақ кәмелетке толмағандар арасында аурушаңдықтың артуына жол бермеу үшін мектептерде карантиндік шаралардың сақталуын қамтамасыз етуді тапсырды. Сонымен қатар Ералы Тоғжан облыстық онкологиялық орталықта болды. Мұнда операция бөлімінің қосымшасы салынып жатыр. Оған қоса медициналық мекеме аумағында позитронды эмиссиялық орталық пен онкологиялық науқастар диагностикалау және емдеуге арналған желілік үдеткіші бар кеңейту құрылысы да жоспарланып отыр. Премьер-министрдің орынбасары жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша жобалардың жүзеге асырылу барысымен танысты. 600 орындық жаңа мектеп пен ғимаратты күрделі жөндеуден өткен қосымша білім беру мектебінің құрылыс алаңында болды. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыста ауыл ел бесігі жобасы аясында 179 елді мекеннің әлеуметтік мәселесі шешіліп, инженерлік инфрақұрылымы жаңғыртылады. Биылдың өзінде 60 жоба іске асырылмақ. Бұл мақсатқа 6,4 миллиард теңге бөлінді. Ералы Тоғжанов аймақ басшысы Жеңіс Қасымбекпен бірге Нұра және Осакаров аудандарында болып, аталмыш бағдарламаның қалай жүзеге асып жатқанымен танысты. Биыл Нұра ауданында 4 ауыл мен 2 кенттің жолдар жөнделіп, демалыс саябағын қайтару жұмыстар жүргізілді. Премьер-министрдің орынбасары ауыл тұрғындары үшін қолайлы орта құру бойынша республикадағы үздік 30-дықтың қатарына енген Шахтерский ауылында болды. Мұнда заманауи жүзу бассейні мен дене шынықтыру сауықтыру кешені салынған. Сондай-ақ Ералы Тоғжанов Нұра кентінде ересектерге де балаларға да бос уақыт өткізуге мүмкіндік жасалған жаңартылған саябақты аралап көрді. Ол жұмыстар ауыл ел бесігі аясына жөнделді. Мұнда музыка, мектеп мен мұражай да бір ізге қойылған. Бұдан бөлек Осакаров ауданында жоба бойынша орталық және кентішілік көшелерге асфальт төселген. Ауданда 7 әлеуметтік маңызды жоба жүзеге асырылып жатыр. Сондай-ақ мектепте 700-ге жуық оқушы қосымша біліммен қамтылған. Ауыл ел бесігі жоба бойынша осы біздің Осакаров кентімізде көп өзгерістер болды. Мұны қарасаңыздар, мұны жақсы балалар үшін арналған жастар ғимараты ремонт жасалып, балаларға түрлі-түрлі үйірме болып, мүмкіндік беріп атыр балаларға қосымша білім алуға. Одан қалса жолдарымыздың бәрі асфальттанып, тротуарлар салынып, саябақта ремонт болып, в общем, енді былай жалпы айтқанда ауыл ел бесігі жобасы көп осы біздің Осакаровқамызға өзгерістер әкелді жақсы жағынан. Вице-премьер молодежный кентінденде болды. Мұнда 18 көше ретке келтіріліп, спорт кешені, мектеп және мәдени демалыс орталығы жөнделе бастады. Жұмыс барысында Ералы Тоғжанов жергілікті халықпен емін жарқын әңгімелесіп, олардың өтініш тілектерінде тыңдады. Ең алдымен ауылдың жолдарына байланысты, ауылдың инфраструктурына байланысты негізгі мәселелер, сонымен қатар әлеуметтік салаларға байланысты, мектептер бар, мәдениет үйі бар деген сияқты, сондықтан оларға байланысты әжептәуір кәдімгідей біраз үлкен жұмыстар жасалған. Нақты айтқанда облыс бойынша соңғы міне 3 жылдың ішінде 13 миллиард тек қана ауыл бесігі бағдарламасы арқылы қазір жүзеге асырылып отыр. Жалпы облыста 179 елді мекеннің әлеуметтік және инженерлік инфрақұрылымы ретке келтіріледі. Онда қазір 230 мың халық тұрып жатыр. 6 мың жаңа жұмыс орны ашылған. 140 нысан жаңадан салынып жаңғыртылады. Айжарқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Хабарымызды жалғастырамыз. Қарағандыда алдағы 5 жылға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясат тұжырымдамасы талқыланды. Жоба әзірлеушілердің пікірінше оны жүзеге асыру, мемлекеттік органдардың ашықтығы мен жариялық деңгейін арттыруға, қоғамдық бақылаудың әлеуетін күшейтуге, жүйелі сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін азайтуға мүмкіндік береді. Тұжырымдама 7 бөлімнен тұрады. Құжат әзірлеу барысында сала өкілдері стратегияның мақсат міндеттеріне шетелдік тәжірибе мен халықаралық стандарттарға сүйенген. Басымдық адал бизнесті дамытуға беріліп отыр. Сонымен қатар елдегі білім ұялары мен жоғары оқу орындарында оқитын ұл-қыздар арасында жемқорлыққа қарсы мәдениет қалыптастыру басты назарда. Қазір барлығы компьютерлік тестілерден өтеді, яғни бейнебақылау камералар қойылған, осын барлығы одан қалса арнайы азаматтардың анонимді түрде жасалынған жәшіктері бар, осын барлығы Қарағанды академиясында жүзеге асып жатыр. Сыбайлас жемқорлық бір күнде жойылып кететін нәрсе емес, жалпы бұл ұғымға келетін болса жүйелі қылмысқа жатады дейді ғой. Сондықтан бұны барлық қоғам боп, барлық азаматтар боп бірдей күрескен уақытта ғана жеңіске жетіледі деп ойлаймын. Алдағы 5 жылға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясат тұжырымдамасының жобасымен жергілікті құқық қорғаушылар танысты. Карантин талаптарын ескеріп, бірқатары Zoom қосымшасы арқылы байланысқа шықты. Шара барысында әр тармаққа кейіннен түсіндірме беріліп, күтілетін нәтижелер таныстырылды. Сыбайлас жемқорлықпен күресуде азаматтық қоғам белсенді атсалысу, ел саясатын дұрыс бағытта жүргізіп келе жатқандығының айқын көрінісі. Айта кету қажет, бұл тұжырымдаманың жобасы әлі ел көлемінде талқыланып жатыр. Құжатқа қатысты ұсыныстар мен өтініштер болса, adal.com.kz сайтына кіріп қалдыруға болады. Шахарымызда тәуелсіздік кубогы республикалық пікір сайыс турнирі өтті. Оған еліміздің түкпір-түкпірінен келген 60-тан астам жастар қатысты. Басты жүлде қоры 600 мың теңге. Шара ел тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылды. Жобаның мақсаты жастар арасында пікірсайыс қозғалысын дамыту үшін жағдай жасау болып табылады. Жоба шеңберінде пікірсайыс ойындарының форматтары мен дағдыларына оқыту іс-шаралары сериясының облыстық және республикалық пікірсайыс қозғалыстарының өкілдерін тарта отырып, бірқатар көрсетілім және мотивациялық ойындардың, сондай-ақ тәуелсіздік кубогы республикалық пікірсайыс турнирінің ұйымдастырылуы қамтылды. Басты мақсат бұл жастардың арасында сөз мәдениетін қалыптастыру, жастардың арасында аналитикалық, критикалық ойлау қабілетін қалыптастыру және де пікірсайыс қозғалысын дәріптеу. Өздеріңізге мәлім, жалпы пікірсайыс қозғалысын дамыту бастамасы республикалық деңгейде білім және ғылым министрлігі тарапынан, ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің тарапынан үлкен жобалар қолға алынып жатыр. Сондықтан да осы бағытта біздің аймағымыздың Қарағанды облысының үлесі болсын деген мақсатпен аталмыш іс-шараны ұйымдастырып отырмыз. Турнир Евней Арстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды университетінің қабырғасында Линкольн Дуглас және британдық парламенттік форматында өтті. Турнирдің жүлде қоры 600 мың теңгені құрады. Жүлделі орындар үшін Қазақстанның Нұрсұлтан, Алматы, Семей, Қостанай қалалары, Павлодар және Қарағанды облыстарынан 32 пікірсайысшылар командасы күресті. Бұл жоба Қарағанды облысының жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқармасының тапсырысымен және де қолдауымен жүріп жатыр. Қазірден көптеген шаралар өткен болатын. Осы 2021 жылы бірінші кезекте біздің онлайн форматта оқу курстарын жасадық және де жағдай мүмкіндік пайда бола бастаған кезде офлайн форматта өткізе бастадық. Оған көптеген еліміздің Нұрсұлтан қаласынан Қарағанды қаласының ең мықты тренерлер шақырдық, эксперттер шақырдық. Жүлделі орындармен қатар турнирдің үздік спикері мен төрешісі үшін жеке марапаттар да табысталды. Новосібірдің бұрынғы вице-губернаторы, ғалым-тарихшы Виктор Казадой Әлихан Бөкейхан туралы кітап жазып шықты. Бүгін шаһардағы жоғары оқу орындарының бірінде туындының тұсаукесері өтті. Кітапта алаш арысының өмір баяны мен еңбектері баяндалған. Салтанатты шараға белгілі ғалымдар мен жергілікті әкімдік өкілдері қатысты. Жиын ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы қарсаңында ұйымдастырылды. Thank you.
Әлихан Бөкейханның есімі қазақ тарихына ерекше маңызға ие. Тіпті оның ғұмырнамасын жазуға бір ғана кітап аздық етеді. Себебі алаш көсемі ұлт дамуына ерекше үлес қосып, елі мен жері, діні мен тілі үшін жанын беріп еді. Ал дара тұлғаның өмір жолына бағытталған аталмыш кітапты ресейлі ғалым Виктор Казадой жазып шығарды. Туындының тұсаукесері академик Евгений Арстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды университетінің қабырғасында өтті. Жоғары оқу орнының басшылығы бұл студенттер үшін маңызды шара болғанына сенімді. Осы кісінің өзінің ғылыми концепциясын, осы Әлихан Бөкейхан туралы жазған жұмысын тыңдайық деп шақырып отырмыз. Бұл меніңше өте жақсы бағытталған іс шара деп ойлаймын, өйткені біздің студенттеріміз тек қана осы өзіміздің республикада ғалымдар емес, сонымен қоса шетелден келген қонақтарды тыңдап, олардың ой пікірлерін біліп, олардың ғылыми жұмыстарымен танысса, біздің өрісіміз одан сайын кеңейе береді. Виктор Казадойдың бүгінде 50-ден астам туындысы бар, бірақ аталмыш кітапты жазуға 2 жыл уақытын жұмсапты. Автордың айтуынша, бұл монографияға бұрын еш жерде жарияланбаған тың мәліметтер енген. Ол Торайғыров атындағы орталық кітапханада Әлихан Бөкейхан туралы мағлұматтар жинаған. Алматы, Семей, Павлодар, Томск, Омбы, Самара, Орынбор, Новосібір архивтерімен де жұмыс істеген. Бұл қол жетімді жанр. Өмірбаян болғанмен ғылыми зерттеулерге негізделген. Мен Ресей оқырмандарын және ғылыми қоғамды осындай тұлғамен таныстыруды мақсат еттім. Ол Қазақстан үшін де, Ресей үшін де өте маңызды рөл атқарды. Өз еңбегімде оның бір елдің ғана емес, сол дәуірдегі тұтас империялық жалпыұлттық деңгейдегі саясаткер екенін көрсетемін. Әзірге кітап 1000 дана болып шығарылды. Тарихшылар, ғылыми қызметкерлер әдістемелік құрал түрінде пайдалана алады. Автор туындының келешекте қазақ тіліне аударылатынына сенімді. Айжарқын Сейсен, Сергей Сакосов, Дастан Шайнин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өткен демалыс күндері қарағандылық дерби өтті. Теміртау хоккей клубы Сарыарқа командасын қабылдады. Екі ойында да арқа жігіттері жеңіске жетті. Егер бірінші кездесуде теміртаулықтар овертаймда жеңілсе, екінші матчта олар қарағандылықтардан 0-8 есебімен ұтылып қалды. Алғашқы 20 минуттық толығымен арқа оғыландарының бақылауында болды. 5-ші минутта Иван Безруков қарағандылықтарды алға шығарды. Сәлден соң Кирилл Кожевников есепті еселеді. Осылайша командалар үзіліске 0-2 есебімен тарқасты. Екінші кезеңде Сарыарқа екі ойыншы басымдығын ұтымды пайдаланып, Саян Данияр таблодағы көрсеткішті 0-3-ке дейін жеткізді. Көп ұзамай Михаил Рахманов мергендігімен көзге түсіп, қарсылас команда қақпасына 4-ші шайбаны тоғытты. Қос кезең қорытындысы бойынша 0-4 есебі тіркелді. Шешуші кезеңде де ойын барысы өзгерген жоқ. Сарыарқа қарсыластарының бір бас жоғары болды. Андрей Яковлев 5-ші шайбаның авторы атанды. Бірнеше секундтан кейін Никита Анохин есепті 0-6 жеткізді. Кездесу түксер тұста арқа жігіттері тағы 2 шайба соға білді. Мергендігімен көзге түскен Степан Гримзин мен Саян Данияр. Қорытынды есеп 0-8. Қарағандылықтардың сенімді жеңісі. Мы сделали какие-то определенные выводы. Бір-біріне мүлде ұқсамайтын екі кездесу өткіздік. Алғашқы ойында біршама қиындықтар туындады. Қарымта кездесуге жақсы қарқынмен, жеңіске деген құштарлықпен шықтық. Нәтижесінде сенімді жеңіске қол жеткіздік. Мұнымен тоқтап қалмай келесі матчтарға тыңғылықты дайындаламыз. Әрі қарай да команда жанкүйерлерін жеңістерімізбен қуанта береміз деген сенімдемін. Жақсы кездесу өткіздік. Жігіттер жарады. Жеңіске жету үшін аянып қалмады. Шабуылда белсенді болдық. Шайбы соғатын мүмкіндіктеріміз сәтті жүзеге асыра білдік. Сонда да ойын өрнегін жақсарта түсу керек. Бір апталық үзілістен кейін қарағандылық хоккейшілер өз алаңындағы кездесулер сериясын өткізеді. 9-ші қарашада Сарыарқа Ақтөбе командасын қабылдайды. Ирас Сәулехан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Саян Данияр дубль автора танып, әрі есеппен жеңіске жетуге өз үлесін қосты. Апта басы дүйсенбіге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты ақпаратпен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуыңызға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.